Елде сайлау науқаны қыза бастады. Бір мандатпен сайлауға түсіп, бағын сынағысы келетіндер де жоқ емес. Ал саяси партиялар болса қамданып қойыпты. Елімізде соңғы болып тіркелген байтақ пен республика партияларында өзге саяси күштер қатарынан көріп қалуымыз мүмкін. Ал парламент мәжілісінің сайлауына тізім ұсынған саяси партиялар тіркеуден өткенге дейін және конституция мен Қазақстан Республикасы сайлау туралы заңына сәйкестікке тексерілген соң орталық сайлау комиссиясының есебіне 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде сайлау жарнасын төлейді. Бұл партия тізіміне кірген әр тұлға үшін 1 миллион 50 мың теңгені құрайды деп хабарлады комиссияның мүшелері. Алдағы наурыздың 19 күні өтетін сайлау науқаны қыза түсуде. Жалпы сайлау елдегі саяси күштер үшін қалың ұйқыдан қайта ояну сияқты әсер береді. Мәжіліс пен мәслихат сайлауынан үміттілер бұл науқанға сақадай сай. Айта кету керек, бұл аралас сайлау. Парламентке өтетін депутаттардың 70% партиялық тізіммен, 30% бір мандатпен сайланады. Орталық сайлау комиссиясының мүшелері сайлау жарнасы болатынын еске салды. Бұл кандидаттың саяси партияның сайлау құқығының кепілі. Сайлау жарнасы тіркеу үшін негіз ретінде қызмет етеді. Ең көп жарна мәжіліс сайлауына тізім ұсынған саяси партиялар мен кандидаттарға қатысты болып отыр. Сайлау жарнасын мәжіліс депутаттарының алдыңғы сайлауында сайлаушылардың 5% және одан көп дауысын алған саяси партиялар төлемейді. Жарна 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Сайлауға қатысқан партия 5%-дан көбірек дауыс жинаса, онда босат деген ол механизмі бұрыннан келе жатырған. Бірақ өздеріңіз білесіздер, қазір парламентке өту үшін бұрын 7% еді, қазір 5%-ға дейін түсті. Міне осы жерін жаңағы сайлау сапарын сізге анықтап отыр. Бұл 7-ден 5-ке түскені ол жаңалық. Ал облыс республикалық маңызға ие қала мен Астананың мәслихат депутаттары сайлауына саяси партиялар өз қаражаты есебінен жергілікті атқарушы органға тізімге енген әр тұлға үшін 5 айлық есептік көрсеткіш немесе 350 000 теңге көлемінде сайлау жарнасын төлеуге міндеттеледі. Өз кезегінде саяси партиялар сайлауға қатысуға толық дайынбыз деп отыр. Тіпті жаңадан тіркелгендердің өзі сақадай сай. Иә, біз мәжіліске барлық деңгейдегі мәслихат сайлауларына дайындалып жатырмыз. Толық дайынбыз десек те болады. Қазіргі таңда кандидаттарымыз толығымен жасақталып, аяқтап қалдық. Ол тізімді партиялық және партияның ұсынатын мажоритарлық жүйе бойынша толық дайын деп айта аламын. Бүгінгі күнге дейін соңғы болып тіркелген республика партиясы елімізде 19 өңірінде партиялық тізім бойынша сайланатын мәслихат депутаттарының кезектен тыс сайлауына қатыспақ. Партия осынша аймақта өз филиалын ашып үлгеріпті. Жалпы бұл сайлауға еліміздегі 7 саяси партия қатысып бақ сынамақ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 40 телеарнасы, Астанадан.